Аят біткен кезде тоқтауымыз керек қой енді аят мына жерде бітеді ғой мысалы. Сөзде тоқтауымыз керек. Тоқтаған кезде соңғы әріптің ну деп жазылса да біз ну деп оқымаймыз. Қалай? Ин н деп тоқтаймыз. У деп үстінде у деп жазылып тұрса да ма? Иә. Тоқтаған кезде соңғы әріптің харакаты үстіндегі харакаты оқылмайды. Әріптің өзі оқылады сукунмен. Ю'минун әл-фәлаққа лаққа көріңіз, и жазылғанмен не болады? Қ сукунмен оқылады. Жалпы түсінікті ғой, иә? Аят біткен кезінде. Аят біткен кезде, иә. Ал бисмилля деп нан бір оқып көрейік. Жақындатасыз ғой. Нормально ма? Жоқ, тағы да жақындатасыз ғой. Көз көрім. Елуден асқандарға көрінеді. Өзі мутный сәл-пәл. Тағы сәл жақындатасыз. Арға жақындамайды үш. Қараңыздар, бері. Қалмаға. Ой, кітапты шықырлатпаңыз болды. Көріне ма? Көрініп тұр ма қалмаға? Көрініп тұр, мен өзім үлкейтіп алдым. Аха. Нау, жоғарсында бис с, я? Бис. Мынау енді өздеріңіз жақындатпасаңыздар, менен одан артық былай үлкейтілмейді. Мынау ұзын болып тұрған сызық, ол жай ғана жалға, ол ешқандай әріп емес. Бұл әдемілік үшін Құранда осылай кей жерлерде ұзын қылып жаза береді. Міне бис, но ми. Нерде уасла, жалғаушы міне. Милля, лымен қостық, милля. Хиррох, міне хир, бірден, я, лының үстіне нау. Хиррох, міне үш әріпті біріктірдік нерде. Хиррох. Мына жерде м әріпі, міне мә. Нирро, мына жерде нирро, не. Хим. Бітеді. Мына жерде енді бұл бисмиллахир-рахманир-рахим деген кезде мына жерде аяттың белгісі қойылмайды. Сонда мына миді оқымаймыз осында? Миді оқымаймыз, хим деп созамыз. Мынау созу, мынау яйға байланысты, мынау ұзын болғандықтан емес. Бұл ұзын әдемілік үшін жай ғана. Жоқ, вообще мына мидің астындағы миді оқымаймыз, м деп тоқтайсыз. Хим деп тоқтаймыз. Тоқтаған кезде мұның харакат оқылмайды. Сәкен аға, мына жерден бастап оқыңыз. Кул. Жеке. Ау. Жеке оқыңыз. Созамыз. Зу. Жоқ. У. Мына жеке. Зу. Сақауша. Зу. Зу. З. Сәл сақауша шығамыз. З. Зу. Б. Би. Р. Жуан. Ро. Қосамыз. Мына 1, 2, 3 әріпті қосамыз. Бұл. Робби. Шәддін ұстаңыз. Екеуінде де. Робби. Бірге қосамыз деймін, мына жерге дейін. Роббина. Шәддін ұстаймыз бұны. Роббина. Роббина. Бұны ұстаңыз, Сәкен аға. Роббина. Иді да соған. Роббина. Роббина. Бұны ұстаңыз. Робби. Бөлмеңіз. Робба бөмес. Роббин. Көріңіз?
Bin на. na Қайттан роббинна. Robbinna Бұны ұстаңыз, бұны жіберіп қойып жатырсыз. Robbinna Енді соңында си деп тұр ғой. ya Аят біткендіктен с деп оқимыз. Значит, мына жерден бастап, мына жерге дейін бәрін бірге оқимыз. Роббиннас. Robbinnas Шәддін ұстаңыз, шәддіні. Robbinnas Бин емес, бин. Роббин бірден. bin Қайттан. Robbinnas Аха. Келесі, қалдар аға. Mali innas. Нас емес. Киннас. Kinnas. Созамыз, я міне мына созу бар. Қалмаға. Жеке. И, Созбаңыз. И. и, Нан созамыз. ла, и, Хин деп қосамыз неяқта. ин, Хиннас. инна. Мынау екен ғой. Аха. Сәл әріптерін сәл үйренген сайын сәл не болып жатыр. Я. Сәкен аға. mi Қосамыз. Мин. так min Мына үш әріпті бірге. Мына жерге дейін. sharril Иді созбаңыз. Шәррил. Рын ұстаймыз просто. sharril Қосамыз. ros Рымес. ой was Созамыз. was Қоспаңыз. Жеке созыңыз. wa Мына екеуін қосамыз. sil Қосып, ұстап, тоқтаймыз. hanna Жуан. honnas Аха. Қалдар аға. Так. Қай жерде жүр? Мынау. А, Zi. Лының үстіндегісін оқыңыз. Allazi. Оқыңыз қалдар аға. Okudum. Allazi. Созамыз. Allazi. Сосын жеке оқыңыз. Kazım. Was. Мынау қандай әріп? A. Қандай әріп мынау? ю, Мына екеуін қосыңыз. Yus. Yus. Удың үстінде не тұр? Yuvas. Қалдар Yuvas. аға, мынаумен қоспаңыз. Жеке бөліп оқыңыз. Міне, Va. мына екеуін қосамыз. Міне, қосатын жерді Уа. қосыңыз. Жеке, Vi. жеке. Vi. Мынаны жеке, келесін жеке. Tu. Мынаны Су. созамыз, келесін. Ver. Fi. Аха, жеке, келесін. Du. Дымес. Ha. Tu. Аха, мынаны келесін созамыз. Du. Мынаны қосып, Rin. қосамыз. Rindas. Созамыз соңын. Rindas. Қалмаға жеке оқимыз. ми, Қосамыз, келесін. минал, Аха, мына екеуін қосыңыз. так, хан, Астында нүкте. астында нүкте. Binnas. Бин, Қандай әріп мынау? Міне, мынандай формасы басқа ғой міне. ji жи, Аха. дин, Үстіндегісімен оқыңыз. жинна, Созбаңыз. Жинна.
Cinna жеке hi хи емес. Ti. ki Ти. ti ti kım olan. Мынаны қосып, созамыз, тоқтаймыз. Vannas Қалай? vannas Созамыз мынаны. vannas Әні созыңыз, алиф тұр ғой міне. vannas Нәс созыңыз деймін. vannas vannas Егер тапсырма осы Нас сүресін, осы Құраннан оқып келіңіздер. Осы Нас сүресін. Я. Құрандарыңыз болса Құраннан оқып келіңіздер. Мен нені де жіберіп қояйын осы сайттың несінде. Осы жерде тағы да оқып дайындаласыздар. Негізі Құранда басқашылап бұл ер, Негізі сол жүрген бе? Дәл осындай. Иә? Бір қарап көрсеңіздер болады.